Ассаламу алейкум, қадырлы көрсетуіміздің ықылас пенділері. Сіздерменен бүгінгі әжайып күндердің бірінде көрісіп тұрғанымыздан қуаншылымыз. Ассаламу алейкум, бастанып отырған бүгінгі күн сіз һәм жақынларыңыз үшін ұмытылмас, қызықты оқиғаларға толы болсын. Ең бастысы, режелестірген жұмысларыңыз сәтті орындалсын деп көрсетуімізді бастаймыз. Мархамат, тамаша етеміз. Халқымызда әліп анадан туылады деген гәп бекарға айтылмаған. Расында да, сау саламат анадан, сау саламат перзент дүнияға келеді. Осы күлдерде өткеріліп атырған саламат хаял, яғни саламат ана айлығы да әйне аналар саламатлығына қаратылып атырған ұтыбардың бір көрінісі десек қателеспейміз. Демек, пікірімізді осы мазмында давам еттіреміз. Мархамат, тамаша едің. Саламат анадан саламат перзент туылады. Хамледар хаялдың туу дәуіріне шекемгі болған уақыты машқаласыз, қатержам өтуінде өмірлік жолдасы менен бірге шаңарақ ағзалары да бірдей жуапкер болуы керек. Республикамыз бойлап өткеріліп атырған саламат хаял айлығы ең бірінші кезекте аналар саламатлығы һәм саламат перзентлер дүнияға келу үшін ісленіп атырған ләжлардың бірі. Бұл саламат хаял айлығына поликлиникамыздың барлық тархан егелері, акушер-гинеколог, хирург шпакерлері, лор шпакері, стоматолог шпакерлері, әмде невропатолог шпакері, әмде ұлма амилиат шпакерлері қатынасып атырпты. Бұнда поликлиникамызда бұл хаялларға келген уақытында ұлма қан анализы, ұлма сидік анализы, әмде биохимиялық анализлері алынып, тексеріліп атырыпты. Хам узи аппаратларына түсіріліп, ЭКГ-ға түсіріліп, керек болса кардиолог шпакеріне маслахатқа жіберіліп атырыпты. Мақсет, хамме туу жасында хаяллардың кеселіклерін ерте анықлап, аналар хамде балалар өлімшілігінің алдын алу мақсетінде өткеріліп атырыпты. Аналардың репродуктив саламатлығына ітібарды ерте хамледарлық дәуірлерінен басылау мақсетке муапық. Соның менен бірге, хазіргідей жаз маусымінде болажақ аналардың ауқатлану рационына да күшлі ітібар қарату талап етіледі. Олардың арасында жетерлі муқдарда витамин, минерал азықлық элементлердің болуы үлкен ахметке ие. Саламат хаял айлығы шеңберінде санитариялық ағату үгіт-насихат жұмысларына алып барылып атырыпты. Бұнда махан бұқаралар жиынларына шығып, хаяллар туу жасында хаялларменен ұшырасып, олардың қазір жас маусымінде туу жасында хаяллар хамде хамледар хаялларменен ұшырасып, бұл хаяллардың жас маусымінде қалай ауқатлануы керектігі хақында да түсіну жұмыслары алып барылып атырыпты. Айтып өтсек, хамледар хаялларымыздың ауқатлануына келіп өтсек, бұлар біріншіден витаминлерге, хамде темірге, темір препаратына бай болған азық ауқатлардан пайдалануға болады. Хазір мінекей жаз айында мевелердің пісуі, палыз өнімлерін жеуге рұқсат беріледі. Сонымен бірге күннің ыссы уақытларында хамледар хаялларға көбірек сұйықтықлар ішіп, су, комфорт, соларды ішіп тұруын, хамде майлы ауқатларды аз муқдарда қабыллауын маслахат беріп қаламыз. Хамде қатық, сүт, адам организміне жеңіл сінетұғын, хамде бала үшінда, өзі үшінда, құрамында калсий бар, сүт, қатық өнімлерін, творог өнімлерін көбірек пайдаланып тұрса да мақсетке муапық болады. Ана бүткіл әлем гүзалығын бір ғана перзентінде көре алады. Соның үшін да саламат хаял айлығы шеңберінде өткеріліп атырған ләжлардың ана хам бала саламатлығының, шаңара хам жәмет беккемлігі үшін әхметі жоқары. Халқымызда жақсы қоңысыны сатып ал деген ыбыратлы гәптер бекарға айтылмаған. Себебі жақсы күніңде, жаман күніңде де саған ортақ болатын, саған пікірлес болатын инсан бұл сенің қоңысың болып табылады. Ақиқатында да дұрыс айтасыз, әзіз. Осы тема дөгірегінде сәйбетлесу үшін біз студиямызға Қарақалпақстан мұсылмалары қазиятынан мейман шақырып қойғанбыз. Демек, танысың Тамара Досымбетова. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Тамара апа, студиямызға қош келіпсіз. Сізге дәстүрлі сұрауымыз, қоңыслар менен қарым-қатынаста болуда мұқаддес дінімізде нелер айтылған? Ақиқатында да қоңысшылық деген уақытта бұл сөздің төргіні жүді ұзаққа барып та қалады. Себебі біздің өскен еліміз, мәканымыз, мінекей сол жәмиеттің тірегін құраған мәхәллеміз,
Әмде шаңырағымыздың дөгерегіндегі 40 қожалық оңнан, 40 қожалық шептен, 40 қожалық алдым алғы тәрептен, 40 қожалық артық тәрептен жиналған бұл мәкәніміз бұл қоңсылар болып есапланады. Қоңсылар ең дәсіп той мерекелерде, басымызға қандай да бір қайғылы іс түскенде, кереклі жерінде науқасланып қалғанымызда бірінші болып келетұғын, жәрдем қолын созатұғын, мехір көрсететұғын бұл қоңсыларымыз болып табылады. Ақиқатында да біз бұның қадіріне жетуіміз керек. Қоңсылық дегенде тек қана ғимаратты өзгертіп кете беру емес, қоныс басқан еліміздің қадіріне жету. Бір-біреудің қадіріне жету, перзентлеріміздің қадіріне жету, оларға үлгі көрсету, қоңсылармен тату болып, оларменен жас үлкен, жас кішіге ізет көрсетсе, ал сонан тәлім тәрбие алған жастарымыз да жас үлкенге құрмет көрсетіп, мінекей перзентлерімізге үлгі тұмсалын жаратары анық. Бұндай перзентлер жәмиетте өз орын табалады, һәм ертең күнгі кәміл инсан болып жетілгенде отанның, туылған жердің қадір қымбатын сезініп жасау менен жасыл көлдерді бар құлда туылған жерімнің жасыл көлдері деп үрмет ізетте ятқа алып жүреді. Қоңсылшылықтың да өз хақылары бар. Мінекей соның ең тек арғы төрт ақысын мен айтып өтуді мақұл көріп отырман. Біріншіден қоңсыға еш уақытта азар бермеуіміз керек. Тіліміз менен де, қолымыз менен де еш уақытта азар бермеуіміз керек. Екіншіден қоңсыларды қорғауымыз керек. Сыртқы тәсірлерден бір жаман ойда келген инсанлардың келіп тұрғанларын көрсек, барқылы алдына түсіп, бейфарық болмастан, соларменен сәубетлесіп, қоңсыңның намысын қорғап қалуымыз керек. Кейін қоңсылыққа әр дайым жақсылық етуіміз керек. Жақсылықты неден сілейміз? Бірінші көзде мехір бар. Сол мехірлі көзімізбенен қарасақ, мехірлі сөзімізбенен оған сәубетлесіп болсақ, мехірлі кеулімізбенен барқылы қолдап қотласақ, мінекей қоңсылменен бірге тату өмір бақи жасаймыз. Кейіннен қоңсыға еш уақытта кек сақылап, оның айтқан бір сөзін ядымыздан кетпестен, оны ұлғайтып алып, көрместен жүрудің өзі біздерге еш уақытта тұр келмейді. Себебі дінімізде инсан кешірімлі болу керек. Кешірімлі инсанды әр дайым Алла Тағала қолдап қуатлаған. Сондықтан да біз инсанда өкпегейінен үш күннен артыққа созбай тез жарасып алуымыз дәркар. Сонда ғана біздің еліміздегі тыншылықтың тикарын жаратамыз. Инсанлардың қадір қымбатын өзіміз тұрмысымызда қандай болатұғылығын сыйласығымызды да көрсете білеміз. Бұл перзентлеріміз үшін де тәрбие болып саналады. Демек, Тамара апа, біз әр біріміз кешірімлі болуымыз керек деген сөз. Енді Тамара апа, біз қоңсылар фильмін көргеніңізде арамызда сондай инсанлар бар екендігіне куә болғанбыз. Ондағы көре алмаушылық қасиеттері де арамызда базы бір инсанларда ұшырасып тұрады. Осы фильмдегі қаһармандарға пікіріңіз қандай? Ақиқатында да бұл фильмді көріп отырып, кеуліңде ойлап қарасам, бұндай адамдарым бар екен арамызда. Не үшін біз соларға біз біргелікте түсінік жұмысын алып бармаймыз? Көре алмаушылық деген бізге жат әдет қой. Сондықтан біз өзінің әр бір рөллерін атқарып шыған актерлардың тынымсыз минетлері, олар перзентлерін де сол дәрежеде шебер даярлаған, балаларының да күйіп жанып, ақиқатшылыққа ұмтылуы, оларға сондай бір ұнамсыз әрекет, олардың кеуіне тиетін сөздерді айтып отырған, сол қоңыс апасының сөздерді балаларда бір қандай да бір ғазебін оятып отырды. Апа, неге айтпайсыз, біздер алмадық қой, біздер ұрламадық қой. Мысалға да, біздер алмағанбыз, біздер бүлдірмегенбіз деген сөздерді айтып, баласымен ұрыспадық қой деп күйіп жанып айтуларды перзентлердің де тыншылықтың дерегі екендігін көрсетіп отырды. Ойнаған рөлдері жүдә шебер атқарылған. Бұл біздердің әр бірімізден сергеклікті талап етеді. Бейпаруа болмауымыз керек. Инсанлардың арасында қарым-қатынас, тәрбие құралы болған татулықты бекемлеу. Мәйлі біз театрдан көретұғын спектакльдеріміз болама, оқыған әдебиетларымыздан болама, яғни осы фильмдерден болама, біздер бар құлла жақсы тәрбиені алуымыз керек. Ал ұнамсыз уақияларды сапластыруға өзімізді тұрмысымызда соны ең тек арғы мақсатымыз етіп қоюымыз дәркар. Тамара апа, Айнура, қоңсылар деп аталған көркем фильмді аз біргелікте тамаша етеміз, соң сәуетімізді тағы да давам еттіреміз. Мархамат. Ah,
Құдай назардан Құдай ұрған екен. Ай, Құдай назар! Оң жақта қоңсыңды онда көшірдің. Шеп жақта қоңсыңды бұнда көшірдің. Енді жалғыз балаңдам құп салып атсам ба? Ей, ұялсың о! Ә? Ей, сен әмбір. Бай ұлы біре. Қаяқтан көш келдің? Ә? Құлақ шата қарақ ба? Яғау, ойланып отырып, абайламай қаппан. Қаяқтан көш келдің деп атырман. Ауылда. Мұғалімсің? Яқ. Қатының мұғалім. Түбіретке де отыруыңа қарап, мұғалім шығарсаң деп едім. Түріңа мұғалімге осайды кен. Енді кімсен сонда? Дихамсаң, шарбамсаң? Ата тегімі шаруа. Легін әзі өзім шопырман. Шарба болсаң, сеннен бір нәрсе сұрайын. Көні менен кен өрісте жайылып жүрген бір сұру қойды. Кеште тар қораға әкеліп қамасаң, қандай болады? Енді... Тар құраға сыймай, тебіседі, дүгіседі. Әне, енді сен әм сонда боласам. Менім дүгіземін бе? Тебісесен әм, дүгісесен әм. Кімінен? Табылып қалады ғой. Мына мен шеп жағымда. Құдай назар деген құда біздер қоңсым бар. Ал? Иманың күйгір әне сол менің тынышымды бермеді. Болмаса бұл жерден көшемендігін ойында да жоқ еді. Өздеріңіз көріп тұрсыз, сондай даңғырлама жайын тұрып, біреудің қосында отырма. Не дейді сонда? Өзі шатақ па, я хаял жаман ба? Бірі-бірінен өтеді. Хау. Ашыдане еріктің егіз ме жүнес? Онда қиын екен. Ымарат алма қоңсал деген. Сол айтаманда. Келер келместен ертең сауданы қайтыс қып атсаңыз, мен пулларыңызды сауып қойсам. Бұя қызық болды. Ертерек айтпайсың. Ау, бола. Сонда не? Мәмлеге келудім қиын ба? Мен келе алмадым мәмлеге. Отырсам опа, тұрсам сопа. Қаттырақ жөтелсемем жұғырып келеді. Мұрны жағымсыз іс барсада жұғырып келеді. Ояғына шығып атырман, бұяғына шығып атырман. Я, менікі бір жон бола береді. Қой-қой айық онда. Біліп тұрып өздерімізді отқа ұрмайық. Яқ, аламан. Қоңсы болса өзінің мөлдегін білсін. Онда бар тіл, онда бар жұдырық, менде де бар. Я қатеме, кім өзі ол? Тақтан шыққан. Қоңсы жақпайтын болса көшсін, жырақсаға. Қалған машинда сөйлесеміз. Ой ағын өзің білесің қош. Жаңа фильмді де тамаша етіп алдық. Актерлар бұл фильмде өздерінің рөлдерін қай дәрежеде атқара алған. Ұлыма, бұлардың характеріне сәл пәл мінезілеме беріп өтсеңіз. Орыс қағаз өзі неден келіп шығады? Хақиқатында да мінекей елге ел қосылғанына жасы көлдер қуанып атырды, егер ітібар берген болсаңыз. Көшіп келіп атқанға оң босын айтып атырды, сондай қуанышпенен толып тасып атырды. Бірақ та жаңағы жек көрушілік, қызғаныш деген басым болған айырым қоңсылар, мына біреулер көшіп келді, ой-ой, неге келеді екен бұлар елін тастап деген сөздерден айтып атырды. Орыс қағыз балалардың арасына түсуден басланады. Мінекей, бұл болмайтұғын әдет бізде. Қоңсылар арасында кішкене балалардың арасында. Ауа, кішкентай балаларымыз ойнап жүріпті, бірақ та бір ойыншыққа таласып, орысып қағысады да, ал үлкен көріп отырған адам келіп арасына түсіп, екі жақтың ата-анасы тәуірақ сөздерге барысып қалады. Бұл әдет біздерге еш жат әдет. Бұндай болмауымыз керек. Балаларымыз біздер орысып атқанда олар қашшанық жарасып кетті. Яғни болмаса жас ері зайыплы бір сөз алысып қалады. Дәрхал араласып кетеміз. Олан біздерге жат әдет болу керек. Себебі ерлі зайыптының арасына есі кеткен сөз деген бар. Балалардың арасына да есі кеткен сөз деген сөз бар. Халықтаналығында һәмме нәрсе айтылып кеткен. Тек қана біз ітібар беруіміз керек. Балалар ұрсып кетті ме, оларды жарастыруымыз керек. Бағырып шақырып екі жақ ұрсып емес, екі жақтың баласына отырғызып қойып, мынау сенің ойыншығың ба, ал балам. Ал мен саған ойыншық әперейін бе, болмаса екеуміз бірге ойнай тұрың. Қандай жақсы, оның орнына мынаны ойнаң деп және бір нәрсені көрсеткенде, бала ғой ол, кеулі пәк бала, аппақ қағаздай. Қандай жақсы сөз айтсаң, соған еліктеп кетеді. Ал оның орнына біздер жақсы ғана кітапқа, жақсы ғана ойындарға бағдарлайық та балаларымызды ұрсып-қағыс болуына әдетлендірмейік. Базы бір ата-аналар бірақ ітібарсыз болады. Ұрса, яке ойыншығын алып келсе, үйге соны алып қояды бұлай. Бермесең бермей-ақ ойнай ғой дейді. Бірақ та соның тикарында балада ұрлыққа әдет етіп отырғанынан, жаман тәрепке бағдарлап отырғанынан түсінбей қалады. Сондықтан да
барғыла жақсылыққа жетелеуіміз керек. Біз әр дайым қызған шақылықтан аулақ болуымыз керек. Менеке дүния мал көбейі батырып па, қайықтан жина батыр екен деген нәрселер болады базы қынсалдарда. Өзі кеше жүрген бір пақырлар еді, бүгін бір жетілісіп қапты, Алла сақылаға жақ. Бүгін той берейін деп атырыпты, қоңыстарды шақырмайдымыш, кафеде бере жақ. Ал со дәрежеге келіп қалған деген ішкернерлігі де басым болады, ондай болмауымыз керек біздер. Әр дайым біздің халқымыз бұрыннан кеңпейіл болған, бауырман болған, милетлер ара татулық болған, тілдер ара кеңпейілік болған. Біз осын нәрселерді естен шығармауымыз керек. Қоңсызшылық деген бұл ең қадірлі затымыз, қадірлі әрекетіміз бенен біздер бар қолла бір-бірімізгенен қадір қымбатымызды жойтпауымыз керек. Ағайыннен қоңсы жақын деген? Ағайыннен қоңсы жақын. Себебі біз қапа болсақ бірінші кеп жұбататын қоңсымыз. Бір нәрседен тәсірленіп біз қуандық па, жетілістік пе жұмысымыздан бола ма, яки орден медальдар алдық па, бірінші болып келетұғын өзі алғаннан бетер қуанышы шексіз қоңсыларымызды көреміз. Кейбіреулері қуаныштан толған балаларымыз келін алып келе ме, соларды түсіріп басларына орамал салып хақ ниетте пәтия беріп отырған қоңсыларымыз. Мінекей осыларды еш уақытта есімізден шығармауымыз керек. Барлық уақытта татулықтың, бекемліктің, бекемлеуіміздің тикары бұл ауызбіршілік екендігін, осы ауызбіршілік біздің қан қанымызда бар екендігін, қоңсы менен адам екендігімізді естен шығармайық. Жақсы ғимарат сатып алайық, бірақ та дөңгелегіндегі инсандарды жақсылыққа бағдарлау өзімізден болады. Гілем сатсаң, қоңсыңа сат, бір шетінде өзің отырасаң. Бұл даналық сөзді алып қарайтын болсақ, демек жақсы нәрсеміз жатқа кетпесін. Осындай бір жақсы нәрсенің дерегінде өздеріміз қуанышпенен есеп жүрек деген мәністі айтылған сөздерге де астарлы сөздерді оқып барсақ, еш уақытта да қателеспейміз. Мінекей хадислерді де келтіреді. Нафи ибн Абдул-Харис разияллаху анхудан рауят қылынады. Наби саллаллаху алейхи уассалам айтты: «Кең мәкан, жақсы қоңсы, һәм жақсы көлік бұл мұсылманлықтың бақыты тұр». Міне ойлап қарасақ, бұның астарында қандай сөздер бар. Кең мәкан, жасап атқан жеріміз тар болуы мүмкін, бірақ атырапында инсанлардың кең пейілігі біздерді еш уақытта да қыспайды. Қайда кең жақсы қатынасыққа бағдарлап атырыпты. Мінекей жақсы инсан, мінекей жақсылық істеудің өзі де кеуіліміздегі жақсылықтың дерегі бұл иман болып табылады. Сондықтан әр бір иманлы адамда көре алмаушылық деген қасиет болмайды. Олар тек қана жақсылыққа, қуанышқа бағдарлайды біздерді. Жақсы көлікте біздің әр бірімізді бірлестіреді. Жұмысқа баратырман, апа, келің отырың, жол бойы тасап кетемін, еш маған несі жоқ, ауырмалығы жоқ. Келің апа деп балаларымыздың көлігін тоқтатып тұрып, біздерді мініп сол жұмысымызға жақындатып кетудің өзі. Біз барғаннан кейін оған бүгінгі күннің бір табыс болсын, бүгінгі күннің бір жетіскерлікі болсын, көлігің барлық уақытта жақсы күнге қызмет етсін деген хақ дуаларымыз бенен балаларымызға жақсы тілегіміз де бұндай жақсылықтың дерегі екендігін мінекей айтылған әр бір хадисте келтірілген сөздер біздерге бар құлла жақсылыққа шақырып тұрыпты. Сондықтан қоңсыларымыздың кеулі пәк болсын. Мінекей перзентлеріміз біздерден не алып өседі? Қоңсыларымызда көп мінлетлі халықлар жасайды арамызда. Діндер ара кеңпейілік, мінлетлер ара татулық, мінекей бақыттың дерегі болған ауызбіршілігімізді көріп, перзентлерімізде біздерде тату болуға, хәмеше бірін-бір қолап қуатлауға, оқуда да бір-біріне жәрдем етуге, спорт тарауында болса да соң мақтанышына шеріклес болу, мінекей перзентлеріміздің кеулінде де пәкілік, иманлық бар құлла орын алып отырғанын қуанышпенен айта аламыз. Енді Тамараға бір сұрау туылады да, мысалы сол мешіт қауымге бір тасадан бір қоңыз көшіп келді дейді. Ол сол жерге үйренсіп, сіңісіп кетемін дегенше ол инсан нелерді істеуі керек, ямаса сол мәхәлледен, сол мәкәннан оған қандай жәрдемдер берілуі керек деп ойлайсыз? Хақиқатында көп жерлерде қазіргі уақытта жаңадан имараттар салынып отырыпты. Бұрынғы отырған елаттың ішіне тазадан қоңсылар келіп отырыпты. Бірақ та сол келген мәйлі жас үлкен болсын, жас кіші болсын, жаңа имаратты салып келіп отыр ма, яки сатып алып келіп отыр ма, бірінші жасыл көлдермен сәлемдесуден бастану керек. Сол имаратына әкеліп жасыл көлдердің бір патиясын алу керек. Келді қонысың жайлы болсын. Мінекей хақ патиясын, хақ дуасын алған инсандар еш уақытта жамандық болмайды. Лекін тілекке қарсы барзы біреулер бар келеді. Өзінше жаңа болған адам, ешкімге сәлемі де жоқ, әлемі де жоқ. Бұл кіммен қаяқтан келдім, яқ.
өскен жерінде жақсы емес еді қоңсыларым, мен жақтан жай алып көшіп кеп отырмын дегендерін естісем, адам өскен жерін жаман деуге бола ма? Сол дәрежеге жетіскен жерін жаман деуге бола ма? Демек, өскен жерін жаман деген адам келіп ел аттада жақсы деп кете ала ма? Мінекей, бұл нәрсе жасыл көлдерге сабақ болады. Демек, олар бұл инсандар мен көбірек ісілесуі керек, көбірек жәмәтке тарту керек, мерекелерге шақыру керек. Отырған ел аттағы тәртіп қағиданы түсіндіріп бару керек. Сонда ғана олар да сол қауымге бейімдесіп, перзентлерінің санасына да бұл жердегі тәртіптің басқашалау екенін, мехір ақыбетлі инсандардың басымырақ екенін, жасыл көлдердің көрсетпесіне әмеше әмел қылатұғын инсандар болуы керек екенін сезінеді. Әмде сонда ғана бұл ел аттағы қоңсылардың хүрмет ізеті мысал болатұғын дәрежеде, үлгі болатұғын дәрежеде екенін өзі де ағайларына айтып беріп, мінекей соған бейімдесіп жасауына түрткі болады деп ойлаймын. Рахмет, Тамара апа, жүдә мазмұнлы сөйбет болды деп ойлаймыз. Һәркім өзіне тиісті болған жұмақты бұндан әлбетте шығарады. Әлбетте, дұрыс айтасыз. Мақсатымыз болса, сіз һәм қоңсыларыңыздың ұсы арқалы мақам бұқаралар жиылларының арасындағы ауызбіршілікті еледе күшейтіру болып табылады. Тамара апа, студиямызға мейман болып келгеніңіз үшін мінетташылық білдіреміз. Рахмет. Рахмет. Әзіздер, бізден ұзақласпан көрсетуіміз тағы да дауам етеді. Табиат инсансыз жасау мүмкін, бірақ инсан табиатсыз жасай алмайды. Дұрысында да ана табиатымызды сақлау, оның табиғи байлықтарынан ақылға ұғырас пайдалану бүгінгі күн алдындағы ең ахметлі мәселе болып табылады. Бірлескен Мүлетлер Шөлкемінің мағлуматларына қарағанда, дүния халықларының әр 10 адамнан 4-еуі таза ішімлік су мәселесі қиын болған шарайатта жасамақта. Бұндан әлбетте өзімізге тиісті жұмақ шығарсақ, мақсатқа муапық болар еді. Пікірімізді осы мазмұнда давам еттіреміз. Инсан бүткіл өмірі дауамында шамаменен 35 тоннаға жақын су ішеді екен. Бізге мәлім, адам денесінің 70%-і, мидың 95%-і судан құралған. Егер денеде су зәрур мұқдардан кем болса, клеткаларда зат алмасуы бұзылады. Бұнан көрініп тұрыпты, саламатлығымыз қай дәрежеде су ішуіміз бенен байланысылы. Әсіресе, хауа райы ысы үлкелерде жасаушы халықлардың өмірін сусыз көз алдымызға келтірудің өзі қиын. Бүгінгі күнде суға болған талапты қанағатландыру, оннан ақылға муапық пайдалануды жолға қою үшін ең бірінші нәубетте адамлар санасына сіңдіру. Бұл мәселедегі үгіт-насихат жұмысларын шаңырақтан, мектеп һәм мәхәлледен басылау керекілігін білуіміз шарт. Табиат байлықлары арасында су айрықша орын иелейді. Себебі дүния тіршілігінің дерегі бұл су. Демек, адамзат рауажлануы, оның саламат тұрмыс кешіруі де су менен байланыслы болар екен, оны үнемлеп жұмсау, су ресурсларынан ақылға ұғырас пайдалану, келешек әулет үшін су қорын жәмлеу ең бірінші нәубетте ітібар қарататуғын мәселе болуы тиіс. Ана табиат ұнамлары шексіз көрінгені менен негізінде һәр бір нәрсенің де ақыры болары сөзсіз. Соның үшін да бұл мәселеде немқұрайдылық менен қарау орынсыз. Осы орында бір сұрау туылады. Біз табиғи байлықтарымызды үнемлеп жұмсап атырмыз ба? Табиатымыз сақилығына жақсылық пенен жуап қайтарып атырмыз ба? Бұл мәселе бүткіл жер жүзілік машқалаға айланып атырған бір уақытта замаласыларымыздың суды құры далаға ағызып, үнемлеп жұмсау орнына керегінен артық суды заялап атырған жағдайларының да куәсі болып қаламыз. Жұмақластырып айтқанда, табиат инсансыз жасауы мүмкін. Бірақ инсан табиатсыз жасай алмайды. Солай екен, табиаттың бізге берген ұнамларын сақлайық, келешек әулетқа қалдыру үшін оларды үнемлеп жұмсайық. Гөзал табиатымыздың сап һәм тазалығы, гөзалығы үшін һәммеміз біргелікте күресейік. Студиямыздың нәубеттегі меймандары Кегелі райондық Баркамал әулет балалар орайының оқытушысы, өзі дүретуші инсан жас шайыра Наргиза Дәрібаева һәмде оның шәкірті Діләрам Кәлімбаевалар. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіздер. Ассаламу алейкум, рахмет. Дәслеп сіздерді жастар күні менен шын жүректен құттықтаймыз.
Наргиза, осы дүретушілікке басылған дәслепкі қадем, дәслепкі қосықлар хақында сәубетімізді басласақ. Дүретушілік жолымды өзім мектепте оқып жүрген дәуірімде басылағанман, яғни 5-ші класымдан басылап, қосық жазып басыладым. Бұның ең басылы себепшісі өзімнің атам, марқұм Жембаяға мұян болып есапланады. Қандай қосықлар жазып басылағансыз сол уақытлар? Темалар қандай болған? Сол уақытлары көбінесе ана отан хақында, хамде өзімнің арманларым, табиат хақында, балалығы хақында жазған едім. Қандай сол уақытлары газеталарда ма, ямаса кітап бетлерінде ме қосықларыңыз шыққан ба? Ең дәслеп қосығым районымыздағы Кегелі Тұрмысы газетасында басылып шыққан, ондан кейін Жеткіншек, Саният газета журналларында, Ұстаз жолы газеталарында басылып шыққан. Сіз қазір Кегелі районлық Баркамал Аулат орайында жұмыс істеп отырсыз, солай ма? Ол жерде қандай дөңгелектер алып барылып отырыпты, балалардың қызығушылығы қай дәрежеде? Қазіргі күнде орайымызда 11 дөңгелек істеп тұрған болып, солардан менің дөңгелегім, жас журналистер дөңгелегі болып есепланады. Өзімнің дөңгелегімде 40 оқушы білім сырларын үйреніп келмекте. Қызығушылығы қай дәрежеде балалардың? Қызығушылығы жүдай жоғары дәрежеде. Бұның айқын мысал сипатында айтып өтетін болсам, оқушыларымнан Тілімбетова Бибіжамал, Кәлімбаева Діләрам, Көканова Нұрсұлу, хамде Жұматов Салауат, тағы да басқа көплеген оқушыларым республикалық көріктаңлауларда жеңімпаз болды. Әлбетте бұнан жүдай қуаншылымын. Міне, Наргиза, бүгін студиямызға өзіңіздің шәкіртіңізбенен келіп отырыпсыз. Бір қанша жетіскеліктері болуы мүмкін. Демек, Діләрам, сіз өзіңіз туралы, жетіскеліктеріңіз туралы айтып өтсеңіз. Сізден де тыңласақ. Кегелі район, Баркамал балалар орайына қатынауыма жүді көп болған жоқ. Бірақ жүді көп жетіскеліктерге ерістім десем де болады. Олардан осы орайымызда өткерілген түрлі әдеби жарыстарда, көріктаңлауларда, сыйлықтарды иеледім. Солардан жақында республикалық жарысымызда болып өтті. Әлеттілерге қарсы бірге күресейік атлы көріктаңлауда сыйлық үшінші орында иеледім. Демек, сіз қосық жазасыз, солай ма? Қандай қосығыңызбен ода қатынастыңыз? Қандай дүретпелер ме ол жерде қатынастыңыз? Әлеттілерге қарсы бірге күресейік атлы көріктаңлауы екі жөнелісте. Біріншісі сурет жөнелісі болса, екінші жөнелісі шебер қолдар. Мен сол шебер қолдар бойынша әлеттілерге қарсы күресейік темасында композиция істеп бардым. Наргиза, сізге жол жоба көрсетіп, осындай кітап шығаруда сізге жақыннан жәрдем берген ұстазларыңыз бар шығар? Әлбетте, ұстазлар хақында айтып өту орынды, себебі олардың осы күнге дейінгі жетіскерліктерімде рөлі оғада күшлі деп білемін. Мектеп дәуірдегі ұстазларым Өтемұратов Асамаддин аға, Мамбетниязова Амин апа, ал колледж дәуірінде болса Тұрданова Рита апалар, қазіргі уақытта болса жазушылар қауымының ағзалары Алпысбай аға Сұлтанов, хамде Бекназар аға Ерназаровлар маған ұстазлық етіп келмекте. Сіз хауыз еткен дүретуші инсан, шайыр, екі жазушы. Кімдерді айта аласыз? Гүлстан Матякова. Және? Не үшін бұл инсан? Зүлфия Сұрауилова. Не үшін сол Гүлстан апа, Матякова, ямаса Зүлфия шайыралар кібі? Соларға хауыз етесіз, не үшін олардың жазу стилі басқаша ма? Мысалы, шайырлар көп қосылай мүсіп? Олар бәршемізге белгілі, елімізге өзлерінің садықлығы, хамде өзлерінің өзгеше қосықлары менен жүрік төрімізден орын алған. Ол сөздерді тере білген, дүретуші инсан болған, содан кейін жақын болса керек сізге, солай емес? Тек қана дүретуші инсан болып қана қалмастан, ол ана, ол хаял, ол өмірлік жолдас. Міне, осы үш жолда да өзінің орнын тауа білгенлігі үшін де мен олардың өрнек алғым келеді. Хамде өзіме үлгі сипатында. Көресіз? Көремін. Қазір сіздің қолыңызда кітапты көріп тұрпыз. Бұл кітапта қандай қосық қатарлар жазылған, қандай темада, қандай мазмұнда жазылған, сол хақында айтып өтсеңіз? Бұл «Гүз ұлғамлар» атамасындағы кітабым 2018 жылы декабр айында жарық көрген еді. Бұл кітабымда ана отан, хамде жасларға байланысылы темалар. Әлбетте, әрбір инсан өзінің туылған жеріне деген сезімлерін қос қатарларында жазбаған инсан болмаса керек деп ойлаймын.
сол өзімнің туған жерім Кегейлі, Кегейліме арнап жазған қосымды берсем. Мархамат, тыңлайсыз. Кегейлім. Кегей тереклері ырғалып өскен, сәл ұзаққа кетсең, ядыңа түскен, бағында мың түрлі мейвелер піскен. Кеулімнің гүлшаны өзің Кегейлім. Тұзлы самалларың жаныма тимес, өзгелер өзіңді менің де сүймес, сағынып мен кібі бауырын емес, көзлерім Раушаны өзің Кегейлім. Көзге ыстық Ақтубаңның жоллары, жайлауында сүрру-сүрру қойлары, салт дәстүрге бай тұр байрам тойлары, бақтым гүлтажы өзің Кегейлім. Жүді әжайып, міне қазір мақтау жарлығын көріп отырмыз. Бұнда Ләрәм Кәлімбаева бірінші орын менен сыйлықтанады деп жазылған екен хендмейд бағдары бойынша. Демек, қол өнерінде сіз нелерге қызығасыз көбірек, қандай жанрларда дөретпелерді істейсіз? Көбінше осы хендмейд тарауы, яғни осы не бойынша, қол шеберлігі бойынша істетілген бұйымдардан, яғни тастан жасалатын нәрселерден жаңа нәрселер істеп шығару, үй қожалығында пайдаланатын нәрселер. Олардан шырайлы және де пайдаланатын нәрселер істеу. Мысал үшін, қандай нәрселер істейсіз? Сіз өзіңіз қызығасыз? Үйде, мәселен, істетілген тауарлардан қуыршақтар істеуге қызығамын. Әзір жақында Баркамолат Баралар орайында басқа дөңгелектерге қуыршақ театр құрып беру ниетіміз де бар. Әзір соның қуыршақтарын тігумен. Наргиза, әрбір инсан өз алдына үлкен мақсаттар қойып жасайды. Алдағы мақсаттарыңыз қандай, режелеріңіз қандай? Алдыма қойған режелерім сол, өзім хәуес ететіғым, Зүлфия анамызға ұқсаған белгілі шайра қыз болып, жетілсуді алдыма мақсат етіп қойғанмын. Мақсатқа ерісу үшін не істеу керек инсан? Әлбетте, мақсатқа ерісу үшін инсан өз үстінде тынбай ізлену керек. Себебі, ізленген жетер ниетке. Әлбетте, жедел жай. Сіз қандай мақсаттарды қойғансыз өзіңіз? Келешекте? Келешекте мен журналист болу менің өзі басты арзуым. Келешекте сол тележурналисті болып, халыққа танылу менің ниетім. Жедел жай, ниетіңіз жолдасыңыз болсын дейміз. Рахмет. Біз білеміз, ертең 30 июн жастар күні, байрам. Кітабыңызда жастарға байланысты қосымшалар болса, қатарлар келтіріп өтсеңіз болады. Әлбетте. Жастар оқама, қолылар бізді жұртбасшымыз бәрхама. Хасыла білім алудан еш жаршама, жұртбасшымыз үмкен берді ісеніп, жүрім жастар оқамында мардана. Келешектің тырнағы біз жастарымыз. Алға қарай нық қадемнер тасларымыз, күткен ата-бабам арзулы жолды, мұнасып әуләді болып асларымыз. Студиямызға келіп, бізде мейманда болғаныңыз үшін сізге рахмет айтамыз. Ниетіңіз барқылар жолдасыңыз болсын дейміз. Біз болса, пайдтан пайдаланып, сізлерді ертеңгі жастар күні байрамыменен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Ал қазіргі берілетұғын жастарға арналған қосығымызды сізлерге арнаймыз. Мархамат, тамаша етеміз. Сулу кайдала,
шымылды шабанын, шап айтымды қамшылап. Сейісінген тұлпағым, тұрсың тері тамшылап. Сейісінген тұлпағым, тұрсың тері тамшылап. Әй шабанды шабанғыз, әт ойнатқан балаңды. Шабанды шабанды шабанғыз, шабанды шабанды шабанғыз. Ламбасын жаман көз, жылқыманым аман ол. Жасылық бұл сондай әжайып демнерге, қызықлы уақияларға бай пасыл болып табылады. Бұл дәуірде инсан алға қойған мақсетлерінің көпшілік бөлегін әмелге асыру үшін көп қана үмканиятларға ие болады. Әсіресе үмканиятлар елі деп аталған біздің елімізде жасылар үшін жаратылған үмканиятлардың шегі жоқ. Демекшіміз, осы үмканиятлардың нәтижелі пайдаланып қалың. Себебі үмканият бір мәрте болады. Жасылық арзу армалар күні келіп, үлкен-үлкен жетістіктерге басылуы мүмкін. Ең бастысы, һәр бір жүрек төрінен атылғып шыққан қалыс ниет һәм мақсат сол адамды жақсылыққа, бақытқа жетелейді. Осындай жақсы ниетлер һәм тілектерменен бүгінгі көрсетуімізді жумақлаймыз. Сау, саламат болыңыз.